сәлем достар сіздермен бірге Прохант каналы бізде жақсы жаңалықтар бар қасқыр енді аңшылық жануар түріне жататын болды естеріңізде болса соңғы бірнеше жылдар бойы біздің ассоциация басқа да ұйымдармен бірлесе отырып қасқырды реттелетін жануарлар түрінен аңшылық түрге ауыстыруға тырысқан болатын бұл нені білдіреді бұл дегеніміз аңшылық шаруашылық аумағында бұл жануарлар мекендейтін болса аңшылық шаруашылық лимит алады және осы аңшылық түрін сатуға лицензия алады біз неге бұндай қадамдарға бардық себебі қасқыр мен ши аңшылық коммерциялық тұрғыдан тартымды болады екінші жағынан бұрын осы зиянды жануарлар түрлерін атуға шықтық деп атын жамылып заңсыз лицензиясыз аңшылық шаруашылық аумағында аңға шығып жүрген адамдарға кедергі болады браконьерлерді бірнеше рет осылай ұстау фактісі тіркелген болатын сондағы олардың айтқаны міне біз бұл жерге зиянды жануарлардың есебін реттеу үшін қасқырға келгенбіз ал шын мәнінде көліктің жүксалғышында елік жатады екінші қызықты сәт бұл екі топқа да жататын түр болып табылады аңшылық және санын реттейтін яғни мемлекет аңшылық шаруашылығы аймақтарында кішігірім квота береді еске салатын жайт біздің республикада барлық аймақ аңшылық шаруашылықпен қамтылмаған сондықтан бос аймақтарда жануарлар санын реттеуге мүмкіндік алу үшін мемлекет зиянды жануарларға деген квотаны аңшылар арасында бұрынғы жүйе бойынша электронды түрде үйлестіреді сонымен қатар бұл жағдай толығымен тек келесі жылы қолданылатын болады себебі осы жылы жануарлар әлемі мен орман шаруашылық комитетінде қасқыр мен шибөріні алу туралы нормативтер жоқ оған дейін бұрынғы ережелер жұмыс істейді яғни аңшы кез келген лицензиясы болса немесе басқа да жануарды аулауға рұқсаты болса табиғаттан соған қоса кездейсоқ жолығып қалған қасқыр немесе шибөріні атып ала алады осымен қатар осы жылдың басында берілген қасқырдың санын реттеуге арналған рұқсаттама жұмыс істеп тұр бізде осындай жаңалықтар бұл аңшылық саласын дамытуға апаратын кішкене қадамдардың бірі болып табылады